Жамбыл облысында баламалы энергияны өндіретін нысандар саны жылдан жылға артып келеді. Кейінгі 2 жылда өңірде 6 нысан пайдалануға берілді. Аймақтағы 21 кешен 451 мегаватт қуаттылықта жасыл энергияны өндіреді. Бұл республикалық көрсеткіштің 22%-ы. Жамбыл облысының энергияның баламалы көздерін дамыту бойынша Қазақстандағы көшбасшы өңірлердің бірі. Себебі жасыл энергетика саласы үшін өте қолайлы аймақ. Сол себепті 2030 жылға қарай облыстағы жаңартылатын энергия көздерін 32 нысанға қуатын 1,2 гигаватқа жеткізу жоспарланған. Мемлекет басшысының Францияға сапарында қуаттылығы 1 гигаватт болатын жел электростанциясы салынады делінген келісім. Жоба құны 1,9 миллиард доллар, бұл республика бойынша баламалы электр энергия көзін 50%-ке дейін арттырады. Бұл жобаның тағы бір ерекшелігін атап өтетін болсақ, бұл Қазақстанда алғашқы рет жел электр станцияларында электр энергиясының жинақтаушы жүйесі қолданылатын болады. Электр энергиясын өндіру ауытқушылықтарын реттеуге, яғни артық өндірілген электр энергиясын жинақтауға, кейіннен соны электр жүйесіне қайта беруге, соның арқасында осы электр энергия жүйесінің желілерінің тұрақты жұмыс істеуін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді.